Қазақстан халқының бірлігі күні Клара ханның ең сүйікті мерекесі. Өйткені 80-нен асқан зейнеткерді анасы 1937 жылы Ресейдің қиыр шығысынан Қызылорда жеріне жер аударылып келген күні дүниеге әкеліпті. 4 ай бойы арып ашып, мал тасымалдайтын вагонда азап шегіп келген 100-ден аса корей ұлты қазақ елін паналап аман қалды. Өзім, әке-шешем бауырмал қазақ халқының арқасында өсіп өндік дейді Кейуана. Біздің Қазақстанға келген кәрістер ең бақытты. Бізді Құдай жақсы көреді. Біздің Қазақстанда осы тату тұрмыс, бір қазақ айтпайды, сен кәріссің, менен кемсің. Осы бір ағайын болып, тату тұрмыс. Басқа мемлекетті қарасаңыз, қана Қырғызстан, анау Өзбекстан, сол жерде кәрістер жоқ, бәрі кетіп қалды. Клара хан зейнетке шықса да қазақ-корей тарихи ынтымақтастығына арналған бірлестікті басқарып келеді. Бүгін бірнеше ұлттың мәдени қоғамдық орталықтарын басқаратын әріптестерімен кездесуге келген. Олар қоғамдағы өзекті мәселелерді талқылап, қызықты оқиғаларды еске алып, арқа-жарқа болып отыр. Жүздері бөлек болса да, жүректері бірге соғатын барлық этнос өкілдері қазақ даласына әртүрлі жағдаймен келіп, тең құқылы өмір сүріп жатқандарын мақтанышпен айтады. Царизмге қарсы шыққанымызда кейін бәрі осы далаға келіп қашатын болған. Қазақтар қабылдағандай. Біреуінде кейін патшаға царизмге қайтарып берген жоқ. Патшадан осындай талап келетін болса, ана осындай татарин сонда Қазақстанда екен деп, қазақтың сұлтаны жазатын болған онақаңы татар көрінген жоқ, болмады деп, осында өзінің іргесінде татар отыратын. Қазақтың өзін өзгеменен, ешкімменен салыстыра алмаймын. Өйткені қазақтың жан дүниесі дархандығы даласынан дарыған, тектілікке бабасынан жарған, ешкімді жатсынбайтын, бөлмейтін, жармайтын, баршаның баласын бауырына басқан, Дәнештің өлеңі бар. Пана болған бауырлар ана болмас. Мен сияқтылар айтады, жоқ, пана да болған, ана да болған. Өйткені бізді 44 жылы еріксіз айдап жер аударып келгенде де, еріксіз келіп, еркін өмір сүргеніме мен ерекше қуанамын да, сондықтан да қазақ паналатқан да, жартысын жарып, бүтінін бөліп, жеген де, боранда пана болған, шөлде сая болған осы қазақ халқы. Мәңгілік ел жалпыұлттық идеясын іске асыруда тынбай еңбек етіп келе жатқан Клара хан шетелдердегі сапарларында да қазақ елі жайлы кеңінен әңгімелеп жүреді. Командировкаға барам, анау оңтүстік Кореяға. Қандай встреча болса да, бір шара өткізінде осы бірінші айтамын. Мен кореянкамын, кәріс кемпірмін. Қазақстанда туып өскен кемпірмін. Енді сіздер әрқашан Қазақстанға барса, қазақ халқыға рахметін айтыңыз. Осы мен тірі болып, басқа ұлттан кем емес, сіздің алдында сөйтіп тұрмын. Қазақстанда шамамен 130-дан аса ұлт өкілдері тұрып жатыр. Олар қазақ елін мекендеп қана қоймай, барлық салада еңбек етіп, еліміздің өркендеуіне хал қадірінше үлес қосып жүр.